Сәлеметсіздер ме, тораптастар? Былтыр дәл осы уақытта Сержан ағаны жақтап аудио үндеулер жолдай бастаған едік. Биыл қайтадан сол үрдіс қайталаныпты. Қайтадан аудио үндеулер жолдай бастайды екенбіз. Осы орайда былтыр жіберген бір аудио ойыма түсіп отыр, соны айтып берейін. Себебі биыл күрескерлер қатарымыз көбейді деп есептеймін. Көптеген адамдар рухани оянып, ұлтшылдар қатарымызды көбейтті. Солар естімеген болса, бір қария адам болған екен, өзі өте дәулетті кісі болса керек. Дүниеден өтер алдында 3 баласын шақырып алып өсиет айтады. Қолымдағы бар қаржыны бірақ балама қалдырам, егерде қайда жұмсайтыныңды айтып менің көңіліме шыға алсаң дейді. Сол кезде үлкен баласы тұрып, мен халықтың барлығын жинап ұлан асыр ас берем дейді. Екіншісі, көп мал сатып аламдағы, соларды өсіп байым деп айтады. Үшінші баласы, мен осы жерге бір мәуел бақ егер едім дейді. Жаңағы қарияға кенже баланың айтқаны ойынан шығады, ақшасын соның қолына ұстатады. Әлгі бала қаражаттың қалтасына салып алып базарға барады бақ сынауға. Алдынан үлкен бір көшке кездеседі. Дүниенің небір түрлі құстарын торға салып алып базарға саудалап келатыр екен. Жөн сұрасқаннан кейін саудагерлерге бағасына келісіп, қолындағы бар қаражатын соларға ұстатады да құстардың барлығын сатып алады. Сөйтіп тордың есіктерін ашып жібереді, бүкіл құстарды аспанға ұшырып жібереді. Соңынан риза болып күлімсіреп қарап тұрған бала кенет ойға қалады. Апыр-ай, менің бұл тірлігім қай тірлік болды, әкем болса дүниеден өтіп кетті, аманатын орындай алмадым, не қолымда қаржы қалмады деп отырып жылай бастайды. Сол кезде бір құс қасына қонып жөн сұрасқан екен. Аңыз әңгіме ғой бұл енді. Әлгі бала жөнін айтады. Сол кезде жаңағы құс қайтадан ұшып кетеді дағы, бір уақытта аспан әлемі көрінбейтіндей қап-қара болып кетеді. Күннің көзінен қалың бұлт сияқты үлкен құстардың бір легі ұшып келеді. Қандай да бір жақтан ұшып келеді да, жаңағы алқапқа қонып баланың көзінше жерді тырнап жеріп, ауыздарында бір дән салып әкелген екен әрқайсысы. Жаңағы дәнді шұңқырға тастайды, бетін қанаттарымен топырақты сыпырып көміп тастайды, пыр етіп бәрі ұшып кетеді. Осы құбылысты көріп отырған бала орнынан тұрып көз жасын сүртіп, жаңағы алқапты күте бастайды. Суғарады, күннен күнге содан мәуелі бақ өсірген екен дейді. Осындай бір аңыз әңгіме айтып берген едім. Серікжан аға да бір кездерде айтты, мен өзім кәсіп істедім. Ұзақ жылдар бойы елді аралап, өзім басыма жететін бір дәулетім бар еді. Сонымен әртүрлі іспен айналысып, біраз жүрдім. Содан Қытай жерінде қазақтар қамауда қалып жатыр екен деген әңгіме шықты. Сол күннен бастап дүниені тәрк етіп, күндіз күлкі, түнде ұйқыдан қалып, осы күрес жолына өзімді арнадым. Қасыма жолдастарымды ертіп, міне соңғы қазақ қалғанша күресем деп, сөйтіп бәс тігіп басымызды сондай іске кіріскен едік дейді. Оны бәріміз көріп отырмыз. Ол рас 4 жыл болды міне. Әшейін көріп отырған біз бір көрермен сияқтымыз. Тілектеспіз әрі кетсе. Одан басқа ешқандай көмегіміз болған жоқ. Жалғыз өзі жүрегінде халқының аманаты бар. Иығында ауыр жүгі бар. Қанша дегенмен ашынып, шаршап адамдарға кейде тілі тиеді. Осы орайда Алмас Ахметбек туралы айтқым келіп отыр. Ол кісіге де біраз сөздер тиді. Және Салтанат Құсманқызының тізімдігінің ішінен шығыпты. Бұл кісі қытайшылдардан ақша алады екен деген әңгімені де біраз желдірттік осы интернет желісінде. Соның ешқайсысына үндеген жоқ бұл кісі. Өз сондай мәдениетті, қарапайым, ешкімге дауыс көтермейтін адам екен. Мен өмірде көрдім бұл кісіні. Бір-екі рет дәмдес болғаным бар бір мейрамханаларда. Сонда байқадым, өлеңдерде тамаша, жақсы өлеңдер екен. Осы кісіге үндеу жолдап отырмын бұл жолы. Міне көк тудың желбірегені деген әннің иесі мен едім деп, жаңағы дәулет, одан Рысбек, Қыдырәл деген азаматтарға бір ауыз арағайыншылық жасап берсе мына халықтың алдында Сержанға араша болып. Сендер көк туды дауға қалдырмаңдар, шырақтарым. Сөзді киесі бар, сөздің иесі болады. Ол дегенің
менің басымды да дауға қалдырмаңдар, пәле іздесеңдер басқа жақтан іздеңдер, бұл сөзді дауға қосушы болмаңдар, көк дамбал деп қатар айтып отқандарыңның өзі бұл бір күнә қанша дегенмен деп бір ауыз айтып берсе, осы ораза кезінде бәр халықтың аузы ашылып кетті. Бұл күнде міне ақ ит кіріп, көк ит шығып, қытайшылдармен жағаласып жатырмыз. Оразамыз жайына қалды мінекей. Халық деген аш, былайша айтқанда ширығып отыр. Көтеріліп кетсе ертең қандай өмір болады? Мысалы Серікжан ағаға жақтастар ертең бүкіл халық интернет желі арқылы тез ақ тарайды ғой ақпарат деген. Бүкіл халықты көшеге ертіп шықса, бұл кісілердің жағдайы не болады? Халықтың жағдайы не болады? Серікжанның басына күн туса, ол халықтың рухын сындырады, жігерін құм қылады, сондықтан да оған жол бермесе екен дейміз. Алмас Ахметбектің жұлдызды сәті осы шығар міне. Нағыз осы қысылтаяң кезде қиыннан жол тауып кетсе, ол сөздің дауы мен еді ғой, мен өзім сұраймын оны. Менің көңіліме келетін сөз айтқан екен. Тудың ешқандай қатысы жоқ деп, құдайшылық бір ауыз сөзін айтса екен деп сұраймыз бұл кісіден. Ер мойында қыл арқан шірімейді дейді ғой, осы жақсылығын халық бір қайтарар, ұмытпайды. Халық деген көрген жақсылығын ұмытпайды ғой ешқашанда. Қай-қайсысына болсын ер азаматтардың кезінде осы Серікжанға бір ауыз сөзбен араша түсіп беріп едім десе, кез келген тұрып береді. Қандай да бір жағдайда адамның күні адаммен дейді ғой. Талай адамға іс түсетін кездер болар әлі. Өмір деген дүние кезек қанша дегенмен. Сондықтан да Алмас Ахметбек деген өзі ғылым докторы, профессор екен, филология ғылымының докторы. Сондықтан да филологиялық сараптамаға салып жатыр мына сөзді. Міне меден артық қандай сараптама керек? Мен міне филология ғылымының ғалымымын, осы саланы зерттеп жүрген адаммын. Мен айтайын сендерге төрелігін. Бұл сөз маған қатысты айтылған еді. Сондықтан да ешқандай қылмыс негіз жоқ бұл сөзде. Бұл арыздарыңды қайтып алыңдар шырақтарым деген бір ауыз сөз айтқанын қалап отырмыз осы отырғанда. Серікжан аға кеше ғана ата жұрт жұмысын тоқтатам, қаржы жағынан қиналдық, әмбе өзімде шаршадым деген кезде халық деген көз жасын көлдей қылып осы райынан қайтарған еді. Сол кезде обалына қалған екен. Қазір міне бау-бақшасын егіп, бала-шағасын өсіріп, бақытты өмір сүріп жатса қанеки. Тағы да басына күн түсіп, жаңағы құстардан арман торға түсейін деп тұр. Сол бүкіл бір халықтың көз жасы, бүкіл халықтың аманаты Алмас Ахметбек деген кісі ресми түрде мәлімдеме шығып, мына 3 адамға азамат деп айта да алмай отырмын. 3 жастарға, ей шырақтарым, сендер сәл тұра тұрыңдар, мына әңгімені өйтіп ушықтырмаңдар деп бір ауыз сөз айтса деген тілек біздікі.